Армысыздар, эфирде Айтарымыр бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Айда Ахметбек. Шалпы бүгін біздің бағдарламамызға келген қонағымызбен таныс болыңыздар. Бірінші дәрежелі ұлытан соғысының ардагері Өмірханов Мұхтархан атамыздың ұлы, Бөрібай Мұхтарханұлы, қош келдіңіз. Біздің алғашқы сұрағымыз ел батыры туралы, әкеңіз жайлы толық ақпаратпен бөлсеңіз, қалың көпшілікке түсінікті болу үшін. 1960 жылғы қазіргі бұрынғы Семей облысы Жарма ауданы Белтерек ауылында ол кісі дүниеге келген екен. Одан кейін 1941 жылы тамыздың бірі күні ол кісі әскер қатарына шақырып майдан даласына аттаныпты. 1945 жылы ол кісі майданнан аман есен оралған. Одан кейінгі мына қайта ауыл шаруашылығын қайта қалпына келтіру жұмыстарын жасап, сол Жарма ауданына 3-4 колхозда колхоздың төрағасы болып қызмет атқарған екен. Одан кейін біз енді ол кезде бұл кісі 58 жылы сол созылмалы ауруынан дүниеден өткен. Ол кезде мен 6 жаста екенмін, оны біле бермеймін. Одан кейін қарындасым 5 жаста. Бұл кісі енді қайтыс болғаннан кейін біз ол кісінің соғысқа барғаны туралы, соғысқа қатысқаны туралы іштен ешқандай ақпарат білмедік. Кейіннен осы 2015 жылы декабрь айында, желтоқсан айында бізге Алматыдан бір ағайынымыз хабарласты, сендердің әкелерің соғысқа қатысқан екен ғой, міне әлгі Москвадан ол кезде жабық болған архив ашылып, содан сенің әкелеріңнің алған ордендері соғысқа қатысқан туралы деректері шықты деп. Содан кейін ойбай, сіз оны бізге жіберіңіз деп сол деректерді жіберді. Содан кейін мен барып Жарма аудандық әскери комиссариатқа барып осы сіні растап бересіздер ме деп ем, иә бұл кісі қатысқан деп архивті көтеріп, жаңағы алған ордендерін екі Севастопольда алғандағы ерлігі үшін және Кенисбергте алғандағы ерлігі үшін екі рет ерлік үшін медалімен марапатталыпты. Одан кейін бірінші дәрежелі Ұлы Отан соғысы медалімен марапатталыпты. Екі рет жарақат алған екен, екі рет жарақатынан госпитальдан қайтадан сол соғыс даласына аттаныпты екі ретінде де. Содан 45 жылы бұл кісі соғысты жеңіспенен аяқтап ауылына келген екен. Одан кейін енді жаңағы барлық құжаттарды алып алып осы Семей қаласындағы өлкетану мұражайына апарып сол кісінің бейнесін, суретін сол мұражайға қойдық, жаңағы берген әлгі түгел құжаттарыменен бірге. Одан кейін өзінің туған ауылы, елі Жарма ауданы Қалбатау, Жарма ауданының орталығы Қалбатай ауылына апарып, Қалбатау ауылына соның өлкетану музейіне сол кісінің жаңағы суретін қойдық тағы да сол мұражайға. Содан кейін енді өзінің кіндік қаны тамған жер Белтерек ауылына Жарма ауданының әкіміне барып сұрап едім, ол кісі аудандық оқу бөліміне жіберді. Оқу бөліміндегілер Белтерек ауылындағы Қажыгелді атындағы орта мектептен бір бұрыш беріледі сізге, сол бұрышқа әкеңізге ескерткіш тақта орнатуыңызға болады деді. Содан кейін біз барып 2016 жылы, ол кісі 16 жыл туған екен, 110 жасқа келгеніне байланысты соған дәл кеп тұрды. Май айында, сол майдың 10 күні сол жерге барып жаңағы әкеміздің арнап ас бердік, үлкен ас бердік. Содан кейін жаңағы тақтасын сол мектептің айтқан бұрышына қойдық. Тақтан ашу салтанатына сол ауылдың ақсақалдары, үлкендері, енді көз көргендерден аз қапты, сол кісілер қатысты. Одан кейін сол кісінің 110 жылдыққа толуына байланысты үлкен жиналыс өткіздік сол жерде, сол ауылда. Содан кейін енді біз әкемізден біреуіміз 6 жаста, біреуіміз 5 жасымызда қалған, ешқандай ол кісіге біз анда не жасай алмадық қой, бір сол кездегі ас беру 7-40 деген шараларға қатыса алмадық қой деп ойлап жүредік. Мынау келген жаңағы дүние бізге өте бір үлкен жақсы бір не әкелді деп ойлаймын өзім. Сол жаңа кісіге ас беріп ауылда үлкендердің батасын алып зираттың басында болғысы Белтерекке жерленген, сөйтіп сондай шаралар істеп қайттық. Тамаша, қысқаша сол елді әкемнің ғой. Аға, қалай ойлайсыз, жалпы бүгінгі таңда ел батырларын қаншалықты насихаттап жатырмыз? Біз жаңағындай шаралар өткіздік, әрине сондай шаралар көп болса екен деймін.
Енді биылғы жылы да сол біз барамыз деп ойлап едік ауылға, оған мынау енді карантинге байланысты шыға алмаймыз. Карантиннен кейін әрине барып, жаңағы немерелерін, шөберелерін апарып, зираттың басына барып, балалар тағзым етіп, сол кісінің жаңағы қойған тақтасын көрсетіп, міне аталарың осындай батыр болған адам деп, соны сондай бір ойымызда бар дүние, енді оны жасаймыз деп ойлаймыз. Әкеңіздің жалпы марапаттары, ордендері бар ма? Жоқ, біз соны туралы айтып отырмын ғой, сол кісі ол кезден елдің бәрі соғысқа қатысып келген ғой. Ішкі мысалы, мен соғысқа қатысып едім, мына жерде мынандай маған орден беріп еді, мына жерде маған мынандай медаль беріп еді деп оны мақтан қып ешкім айтпаған сияқты деп ойлаймын. Өйткені сол кезде халықтың, мен өзім ойлаймын, қарапайымдылығы, басымыз аман, аман есен елге келдік деген. Сол жаңағы 2014 жылы жаңағы ана архивтен шықты дегеннен кейін біз сол Москваға запрос жасадық, бірақ одан орден медальдары келген жоқ, бірақ анаға подтверждающий соны растайтын құжаттары келіп, сол жаңағы сол құжаттармен мен жармаудандық әскери комиссариатқа бардым. Сонда ол кісі сол кезде сол ордендерінде медальдарында алмаған ба деп өзім ойлаймын. Алмаған, ана жерде хабарланған, сол советі қала берген ғой деймін енді. Соғыста жүріп ол медаль алып, орден алып, ол кісілердің ол кезде несі де болмаған шығар уақытта. Сондықтан өзім ойлаймын, сол ол кісілер сондай ондай орден медальға сондай әлгі неге бір қатты не жасамаған, көңіл қойып, или мен осындаймын деп мақтан тұтпаған оны. Аға, баршамызға белгілі, осы жылы ұлы жеңістің 75 жылдығы, иә? Жалпы осы орайда біздің телеарна «Өлімді жеңген полк» атты науқан бастаған болатын. Бұл туралы көзқарасыңыз қандай? Мен енді бұл «Өлімді жеңген полкты» осыдан неше жыл бұрын көріп келе жатырмын. Осының басы қасында жүріп, осыны ұйымдастырған мына осы ТВК алтының директоры Байуақып мырзаға мен үлкен алғыс айтамын. Бұл өйткені үлкен жұмыс, үлкен тәжірибелік мәні бар, келесі ұрпаққа тәрбиелік мәні бар жұмыс. Осыны өткізіп, осының басы қасында болған сол кісіге ұзақ ғұмыр берсін деп тілек айтқым келеді. Дені сау болсын. Барлық осы ТВК алты ұжымының қызметкерлеріне, сіздерге осындай үлкен іс атқарып жатқандарыңызға үлкен алғысымды айтамын. Рахмет сіздерге. Сол осы сіздердің арқаларыңызда біз жаңағындай кісілерді, ұмытып бара жатқан кісілерді ұмытпай, міне сол кісілерді еске алып, жылына бір рет болса да сөйтіп осындай бір үлкен неге кенеліп отырамыз. Рахмет сіздерге. Сізге де рахмет аға. Студиямызға келіп, алтын уақытыңызды бөлгеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Осымен бағдарламамыздың кезекті саны өз мәресіне жетті. Сіздермен болған Айдахметбек, амандықта жүздескенше.